Ассалаумағалейкум, арда қазақ! Мынау келген ораза айы құтты болсын! Ал ендеше, рұқсат болса, мынау сіздер үшін арнайы осы тапсырыспен келген қойдың етін жіліктеп беріп көрсетейін. Рұқсат қой, иә? Рұқсат, әрине, рұқсат. Қәке, сізге ас иесімен тәтті дейді ғой. Кеспей тұрып, сізге осы еттен асатып жіберейін енді, міне. О. Келіңіз, міне, жүз жасаңыздар. Мынау араларыңызда ұл керек дейтіндер бар ма? Бар, бар, бар. А, тәкең өзі ма? Маған да ол керек, иә, срочно кел, бөлісіп жейміз. Иттің басында асығы бар, мен сол асық үшін берем. Келген нәресте асықпен ойнасын деп беремін, міне. Ұлды бол. Жұғысты болсын. Қошқардай ұл келсін әулеттеріңізге. Старшылар бар ма мына жерде? Міне, Кирилл деген бар. Кирилл где? Славяндар жүре береді ма? Жүре береді ғой бәрінде. Келе ғой, Кирилл. Иә, ас болсын. Бухгалтерлер бар ма? Бухгалтер, есепші, бас есепші осы ұжымның. Бойдақ жігіттер бар ма тағы да үйленбей?